Мемлекет басшысы 2029 жылға дейін 3,3 миллион азаматты жұмыспен қамту бойынша тапсырма берді. Бүгінгі күні бұл жоспар 73%-ға орындалды. Ағымдағы жылдан бастап жұмысқа орналасудың міндетті шарты еңбек шартын жасасу және әлеуметтік төлемдерді аудару болып табылады. Бүгінгі күні 480 мыңға жуық адам жұмысқа орналастырылды. Олардың 134 мыңы жұмыспен қамтуға жәрдемдесудің белсенді шараларымен қамтылған. Кәсіпкерлік бастаманы дамыту үшін көпбалалы отбасылар, мүгедектігі бар адамдар, табысы аз адамдар және басқа да әлеуметтік осал санаттағы азаматтарға 4 мыңнан астам грант берілді. Гранттардың басым бөлігі технологиялық жабдықтарды сатып алуға, сондай-ақ қосалқы шаруашылықта дамытуға бағытталды. Сонымен қатар өткен жылғы талдау 20% жағдайда қаражатты тиімсіз пайдалануды көрсетті. 1300-ден астам алушы зейнетақы жарналардың аудармады. 500-ден астамында жарналардың мөлшері өте төмен болды. Сондықтан бұл бағыттағы бақылау күшейтілді. Оның ішінде бюджетке қаражатты қайтару бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. 1100-ден астам алушы міндетті зейнетақы жарналарын аударды. Сапалы жұмыс орындарының саны артып келеді. Бүгінгі күні экономикада бұл көрсеткіш 2 миллион 600 мың құрайды. 2029 жылға жоспар 3,8 миллионға жету болып отыр. Платформалық жұмыспен қамтылған 87 мың адамның қызметі рәсімделді. Бұл интернет платформаларды пайдаланатын жеткізуші жұмыскерлер, такси жүргізушілері және басқа да қызмет көрсету саласының жұмыскерлері болып табылады. 2024-2025 жылдары олар 2,5 миллиард теңгеден астам сомаға міндетті әлеуметтік төлемдер енгізді. Бұл олардың әлеуметтік қатерлер туындаған кезде әлеуметтік қорғалуын қамтамасыз етеді. Елімізде 119 мың мүгедектігі бар адам жұмыс істейді. Олардың орташа жалақысы 266 мың теңгені құрайды. Ағымдағы жылдың бірінші жарты жылдығында шамамен 6,3 мың адам квота шеңберінде жұмысқа орналастырылды. Жастар қатарындағы 273 мыңнан астам адам жұмыспен қамту бағдарламаларына тартылды. Нәтижесінде 80 мыңға жуық адам жұмысқа орналастырылып, олардың 38 мыңы тұрақты жұмысқа орналасты. Жұмыс орындарын субсидиялау қағидалары қайта қаралды. Бірінші жұмыс орны және ұрпақтар келісім шарты бағдарламалары жастар практикасына біріктірілді. Субсидияланатын жұмыс орындарын ашатын жұмыс берушілерге қойылатын талаптар күшейтілді. Бұл қатысушылардың кемінде 10%-ын тұрақты жұмысқа орналастыру, жан басына шаққандағы қаржыландыру және гранттық қамтамасыз ету шеңберінде бюджеттен қаржыландырылатын мемлекеттік органдар мен ұйымдарға арналған бағдарламаларға қатысу алынып тасталды. Үкіметтік емес ұйымдар аталған шараларға мемлекеттің қолдауын алмаған жағдайда ғана қатысатынын атап өткім келеді. Ал мемлекеттік органдар үшін жастар практикасына қатысу ғана қолжетімді болып отыр. Еліміздегі жұмыс орындарының ашықтығы үшін инновациялық жобалар навигаторы енгізілді. Оның деректері бойынша 1424 инвестициялық жоба жұмыс істейді. 2029 жылға дейін 76,3 триллион теңгеге 224 мыңнан астам жұмыс орнын құру жоспарлануда. Бүгінгі күні 918 жоба іске асырылуда. 33.600 жұмыс орны құрылды. 2,5 триллион теңгеге 286 объект іске қосылды. Жұмысқа орналасуға жәрдемдесу мәселелерінде цифрлық шешімдер белсенді қолданылады. Еңбек KZ платформасында бос жұмыс орындарын таңдау үшін жасанды көмекші енгізілді. Жұмыс іздеушілерге түйіндемені өңдеу жылдамдығы 2 секундтан аз 50 мыңнан астам бос жұмыс орны берілді. Министрліктің байланыс орталығында Еңбек KZ платформасында және әлеуметтік қызметтер порталында азаматтар үшін қолжетімді интеллектуалды чат-бот жұмыс істейді. Олар операторлардың қатысуынсыз өтініштердің 96%-ын өңдейді.
Skills еңбек платформасында оқыту курстарын оңтайлы таңдау үшін жасанды интеллект көмекшісі қолданылады. 678 мыңнан астам адам, оның ішінде ағымдағы жылы 267 мың адам оқудан өтті.